ревю бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Дәурен мен Ақбота танысқалы, Айдарқұловтың қазақшасы жақсарып, кешулік экс-әншінің орысшасы оңала бастаған. Тіл мәселесін дәл осылай шешкен атышулы жұп түсірілім кезінде тығырықтан тосылмай шығатын көрінеді. Дәурен мен Ақботаны табыстырған «Гламур для дур» картинасы. Орыс тілінде таспаланған фильм қарапайым қазақ қызы үшін оңайға соқпағанымен, Айдарқұлов тіл мәселесінде жұбайын әлі күнге дейін қолдау көрсетіп келеді. Қазақша сөзде біз жалпылама былай ашық қып сөйлейміз ғой, орысшаға келген кезде шамалы нәзіктеу, мына жерін былай айтсаң қалай болады, сен жаңағы дөрек сөйлеп жатқан сияқтысың деп сөйтіп үйретіп жатыр. Бұл жұп жақында тағы бір отандық телесериалда бірге ойнап түсірілім жұмыстарын аяқтапты. Дәуреннің қазақ тіліндегі дебюттік жобасына осы жолы Ақботаның көмегі көп тиген. Енді үйде де кішкене репетиция жасайтынбыз, бізге алдын ала тексті береді. Ақбота екеуміз енді көбінесе біздің екеуміздің арамыздағы сұхбатымыз ғой. Сол себепті Ақбота кішкене мына жерде ән схвостиком деп айтып көмектесетін. Ал Азамат Сатывалды мен Назгүл Қарабалина 15 жылға жуық театр сахнасында Қозы мен Баянды сомдады. Олар бүгінде бақытты отбасы, бірақ түсірілім алаңында серіктес болғанды қаламайды. Назгүлдің өзінің жолы бар, өзінің сүрлеуі бар, менің өзім жолым бар. Кейде бір бірге кездескен кезде бір-бірімізге қарама-қайшы кері әсер беретін сияқты болып тұрамыз. Сондықтан да жеке дара өскеніміз, өнгеніміз дұрыс қой деп ойлаймын. Я надеюсь, вы Карина и Мадина? Да. Бокс это кесть. Біреу білсе, біреу білмес. Ернар Нұрғалиев пен Әсел Қалиева өмірде ерлі зайыптылар, өнерде әріптес. Кластастар картинасына отағасы режиссерлік етсе, актриса аталмыш фильмдегі басты рөлдердің бірін сомдаған болатын. Ернарды өмірлік жарым болғаннан кейін мақтағаным емес, ол режиссер ретінде кейіпкерге сай келетін актерді таңдауда жаңылған емес деп айта аламын. Түсірілім кезінде барлығына ортақ талап қояды. Сондықтан ол кісімен жұмыс істеген өте ыңғайлы. Сондай-ақ жұлдызды жұп Азат Сейтметов пен Данагүл Темірсұлтанова да түсірілім алаңында жүздесіп түрлі жобаларда бірге бой көрсетеді.